Біз әдетте бала шағаны киідірдік, ішкіздік, жегіздік, қыдырттықпен шектеледі екенбіз. Әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды. Өйткені біз дастарханда өсиет емес, өсек айтатын халыққа айналдық. Әр сақалдыны көріп ата деп ойлап қалмасын. Мен енді ой айту емес, ой ату деймін қазаққа. Нұркен мырза, қайырлы күн. Бізге ракурс бағдарламасына сұхбат беруге келіскеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Соңғы 2 жылда Сенімен болашақ ата-аналар бірлестігі халықтың арасында кеңінен таралып жүр. Сенімен болашақ деген не, қашан пайда болды, оны құруға кім сізге түрткі болды? Рахмет сұрағыңызға, қайырлы күн. Сенімен болашақтың мұншалықты таралуының басты себебі бұл Қазақстандағы әр ата-ананың ішіндегі жан айқайы. Бұл идея қайдан туды? Бұл идея пандемия кезінде қызыммен сұхбаттасқан әкенің арасында диалогтан туған дүние. Біз әдетте бала шағаны киідірдік, ішкіздік, жегіздік, қыдырттықпен шектеледі екенбіз. Және кәсіпте жүргеннен кейін бұрынғы кезде материямен көп нәрсені таразылап, өлшеп, ойланады екенбіз. Дегенмен баланың ішкі дүниесін сезіну, ішкі дүниесіне мән беру, құлақ асу, бұл ең үлкен ата-ананың міндеті екенін мен сол кезде түсініп, соны қоғамға жайған кезде, қоғамда дүрсілкінген осы. Өйткені мендегі ауру, мендегі індет, мендегі жанайқай бүкіл ата-анада бар екен. Бәріне ортақ бір дүние. Сондықтан бала болашағымыз дейміз. Бірақ көбінесе бұның бәрі бір лозунгта, құрғақ сөзді қалып кетеді. Бала оны қалап тұрған жоқ. Бала ата-анамен сөйлескенді, ішіндегісін айтуды. Енді Абай атамыз не дейді? Бірінші ата-ана тәрбиелейді, екінші құрбысы, одан кейін ұстаз. Мен оған еще қоғамды қосам. Қайсысын жақсы көрсе, соған ұқсайды дейді. Ата-ана егер онымен сөйлеспесе, ол барып құрбысына барады. Кейде баланы машинаға салып аламыз да, балам қасымызда жүр дейміз, бірақ баламызбен сөйлеспейміз. Туысқандарымызбен сөйлесіп кетеміз, достарымыз. Жоқ, бұл жерде уақыт бөліп, құрбыларың кім? Осындай сұрақтар, элементарлы сұрақтар. Біз соны сұраудан кенде қалған әке боппыз ғой, осы уақытқа дейін. Нұркен мырза, Сенімен болашақ ата-аналар бірлестігі деп атадыңыз. Бұл атау қайдан пайда болды? Бұл ұйымның атауы өзімнің философиям. Сенімен болашақ дегенде айттым ғой, қызыммен сөйлесіп отқан кезде. Қызыммен сөйлесіп отқан кезде туған дүние болғандықтан сенімен болашақ, ата-анамен болашақ, дос жаранмен болашақ. Және бұның 5 ана принципі, құндылығы бар. Бұл жерде қарасаңыз, мынау бірінші әділдік. Өзіне әділ болмаған ата-ана, басшы, мұғалім, кім болса ол болсын, ол отырған ортасында туралығын айта алмайды. Әділ болсаңыз, туралығын айта аласыз. Бұрынғы қарияларымыз өзіне әділ болғандықтан дастархан басында туралық айтатындығын, өсиет әңгімелер айтатындығын. Әділдік, туралық. Әділ болған жан, туралығын айта білген жан талап ете алады. Сіз ата-ана ретінде ол қызыңыздан талап етесіз. Өйткені сіз әділсіз өзіңізге. Талап еткен адам жанданады. Осы 3 құндылық адамның рухына сіңсе жанданады. Өмірге өкпелі емес, өмірге бірдеме жасайыншы, қоғамға көмегім тиісінші, шапағатым, мейірім тиісінші деген қиратудың орнына түзету жанданады. Одан кейін әдепті өркениет, осы 4 құбыласы тең болған кезде әдепті өркениет пайда болады. Өркениет көп, әдепті өркениет. Әдепті өркениеттің түп тамыры қайда жатыр? Бұл енді біздің сенім нанымызда мұсылманшылыққа не дейді? Пайғамбар әдебімен әдептену. Ең жақын достарыма бірінші айттым, айналамдағы. Мектепке барайық, ата-аналармен қоян қолтық араласайық. Бәріміздің ортақ мүддеміз бала. Сонымен өмір мектепке келмейтін ата-аналар жинап, 50 жігітті жинадым мен. 50 жігіт аптасына 3-4 рет баратын болды. Достарыңыз бірден түсінді ме сізді? Жоқ. Достардан бұрын үйімдегі әйелімді түсінген жоқ. Бұл материалдық тұрғыда қарасаңыз, ештеме әкелетін дүние емес. Осынша филиал ашу, осынша халыққа шашылу. Бірақ рухани жағынан қараған кезде бата мен ер көгереді дейді ғой. Сондықтан бата, халықтың ықыласы, әр ата-ананың баласымен сөйлескенін көрген кезде,
еш болмаса солардың ойын оятатын кезде, мен енді ой айту емес ояту деймін қазаққа. Иә. Біздің қазаққа, біздің ата-анамызға жетпей жүрген нәрсе ойының оянуы. Ой айтылып келе жатыр. Коучтар да көп, психолог та көп. Менің мақсатым ой ояту. Бірден қолдады бәрі. Сонда Нұркен мырза, сенімен болашаққа қазір кім мүше бола алады? Сенімен болашаққа енді бұл бағдарламаңыздың аясында айтайын. Ата-ана дегеннің бәрі, ата-ана болам дегеннің бәрі, студенттер болсын, бұлардың бәрі мүше бола алады. Неге? Өйткені бәрінің ішіндегі жан дүниесінің өз-өзін таппай жүргеннің бәрі ата-ана қазір қоғамда. Мен көп жерде айтамын ғой, баланың құқығы, ұстаздың құқығы, бұл заңнамалар бар. Бірақ ата-ананы біз осы уақытқа дейін ешкім бұлай ата-ана деп көтерген жоқ. Аналар бірдемесі бар, әкелер кеңесі бар, әркім өз жекеше. Ата-ана деп бұл екеуін қосу біріктірген жоқ. Біріктірген жоқ. Бір, екіншіден мемлекет отбасыдан басталады дейміз. Отбасы анадан тұрмайды ғой. Ата анадан тұрады. Осы екеуі күш салған кезде, мына жақтан ұстазы қосылса, біз баламыздың болашағы жарқын болады. Сондықтан ата-анамын деген адамның бәрі мүше бола алады. Бір жылдың ішінде енді 47 мыңға көтерілген мүшелік болатын болса, бұл оңай дүние емес. Жұрттың таңғалып жүргені, тамсанып жүргені осы. Ол тіркеу процесі қалай жүреді? Тіркеу процесі өте оңай. Бұл жерде қаржы сұралмайды. Бұл ата-ана бірлестігі болғаннан кейін, бұл жерде бұл менің миссияма айналғаннан кейін ешкімнен қаржы алынбайды. Тек осы біз көшке ілесем десе, өзімізді танимыз десек, ойын ояту. Әр ата-ананың бәрі ішінде жаратушының қойған бір сезім мүшелері бар. Ғалымдардың айтып жүрген соң 90-шы жылдардағы махрұм қалған жастар қазір ата-ана болып жатыр. Ол кезде ешкім ұмытқан жоқ. Ғылыми қызметкерлер айтады ғой, 90-шы жылдарда жоғалған ұрпақ деп. Сонымен келсесіз бе? Мен келіспеймін. Неге? Өйткені мен де сол 90-шы жылдың ата-анасымын, жастарымын. Бірақ ол кезде біздің мүмкін қоғамымыз дұрыс болған шығар. Оны мен конференцияда да айттым. Әке-шешеміз қайда бара жатсың, қайда оқуға түсесің деген сұрақта қойғанмын емес. Бірақ түскен ортамыз дұрыс болды. Жаңа Абайдың айтқандай. Нұркен мырза, Абайдың туған күнін біз атап өттік. Абай облысы ашылды. Жалпы Абайға деген құрметіміз тиісті деңгейде ме мемлекет тарапынан? Жалпы халықтың тарапынан? Әлде Абайды әлі күнге дейін біз қадірін білмей жүрміз? Абайды білу үшін бірінші қазақ болу керек. Шекспирді оқу үшін бірінші ағылшын болуыңыз керек. Гетені білу үшін неміс болуыңыз керек. Біз қазақ болған жоқ, біз Абайды білетіндей. Біз қазақ болған кезде, түріміз қазақ, ұлтымыз қазақ емес, рухымыз қазақ болған жоқ. Абайдың айтып кеткен нәрселерін қазақ білсе, ешқандай кітап жазылмаса да, ешқандай заң жазылмаса да, бұл қоғам өзін алып шығар еді. Біз Абайды жетеріне жеткізіп біле алмай келе жатырмыз. Абай бәр нәрсені жазып кетті. Болыс болғым келді деді, оқысаңыз, болыс та болмады. Мал бағайын ба деді, мал да бақпайым деді. Не істейін деді, отырып жазды. Өйткені түнеріп кеткен. Қоғам оған дайын емес еді. Қазір қоғам да сол ғой. Сонда қоғам қашан дайын боламыз біз? Қоғам санасы оянған кезде. Мен көп жерде айтып жүргенім сол, ұлыларымызды ұлықтаудан шаршамауымыз керек. Жетеріне жеткізуіміз керек. Ал ол Абайды тану үшін қазақ болу керек деп отқан бірінші тіл. Тіл мәселесі бар. Әр қазақ жалғызымыз деген кезде құрғақ сөзді өлтіреміз. Бірақ әр қазақ жалғызымыз дегенде іс түрде істеп жатырмыз ба? Мәселе осы да. Жастарға айтатын бірақ нәрсе, әр сақалдыны көріп ата деп ойлап қалмасын. Біздің қазақтың бір жақсы нәрсесі бар, әріптің артын бақ дейтін. Әр нәрсенің әріптің артын баға білу керек. Әке-шешеміз айтты, атамыз айтты, көкеміз айтты деп мамандық таңдағанның ең несі қазір зардабын шегіп отырмыз. Баланы қоя беріп, жан-жағынан қадағалау керек. Неге? Өйткені өзін таппаған адам осылай істейді. Германияда, Европада барсаңыз, ресторанның хозяиндері көбісі өздері обслуживать етеді. Өйткені ол сүйген. 30 жаста, 40 жастағы әйелдер официант болып жүреді. Өйткені ол мамандық таңдаған. Содан ләззат алады. Біз профориентацияны балаларымыздың санасына кіргізбегеннен кейін, мен юрист болдым, сен де юрист бол. Мен жаңағы қойшы болдым, сен де қойшы бол. Сонда ата-ананың арманын орындау мақсатында біз ғой. Соңғы 2 жылда шу болған атлас новых профессий, соған көзқарасыңыз қандай?
түп мақсаты профориентация. Бала өзін таңдап, өзінің кім екенін біліп барып мамандыққа барса, мен оны қолдаймын. Енді американдық университеттердің бір жақсысы, бара салып сізге мамандық бермейді. Бір жыл өзіңіз ізденесіз. Ана юристке барасыз, оқ тыңдап көресіз, финансисті тыңдап көресіз, психологтың несін тыңдап көресіз, одан кейін барып таңдайсыз. А бізде 60-шы размер киімді бәріне кигізіп қояды. А ол 48 киемі, ол 50 киемі шаруасы жоқ. Шаблон дейсіз. Или жаңағы 48-ші размерді 60-қа кигізіп. Шаблон. Осыдан біз шығуымыз керек, шеңберден шығуымыз керек. Атана. Бір-бірімізбен ақылдаса отырып, кеңесе отырып, ортақ жолымызды шешіп алуымыз керек. Қайда барамыз? Кімбіз біз? Не үшін жүрміз? Енді оны айтады ғой қазақтар, әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейді, соған мен деп отырсыз ғой енді. Әрине. Ата-анасы баласын тыңдай білсе, қоғам өзгереді. Енді Мәшһүр Жүсіптің бір жақсы сөзі бар. Жемтік үшін жан қинап таласпа құр дейді. Ей, пенде, несіне тәкаппарланасың дейді. Бір тамшы судан мына дүниеге келіп, көкірегіңді керіп, аспанға қарап, аяғың жер иіскемей жүресің дейді. Мысалы, образын айтқанда. Сондықтан мына жердегі сөз, бұл араб сөзінде еш деген мағынаны білдіреді. Мағына, еш. Соны мен ана жерде отырған кезде, басқа офисында да осындай нәрсе бар, партнерларында да бар бұл. Сен ешсің. Қанша дүниең болсын, қанша күш қуатың болсын, қанша атағың болсын, мансабың болсын, сен ешсің. Өйткені тамшыдан, жабысқақ сас тамшыдан туған дүниесің. Сасық судан бәріміз шықтық деп айтады ғой. Бірақ аяғың жерде болғанмен, көзің горизонтта болсын. Мен көп жерде айтам, глобальный ойла, бірақ локальный жұмыс істе деп. Бұл менің қараған кезде Нұркен деп сілкініп, өз-өзіңе кел, тәкаппарланба, аяз би әліңді біл деген нәрсе. Сабаныңызға түсіретін, жазу ретінде ұстап. Шапан іліп қойған емес, бірақ сен ешсің деген ой, дүние. Сондықтан тәуба деп жүрген қазақтың азаматымыз. Бұл сурет әр офисіңізде бар, иә? Бар. Партнерларында да бар бұл. Бізде қоғамда қазір жан түршігерлік бір оқиғалар орын алып жатыр. Таяу арада бүкіл әлеуметтік желіні шулатқан, дәретханаға баласын тастаған қыздың жағдайы. Жалпы енді бәріміз білеміз, иманы әлсіреген қоғамда тұрып жатырмыз. Бұл қоғамды осындай жағдайға біз қай уақытта жеткіздік? Бұдан шығу жолдары бар ма жалпы? Өз әке ретінде, осы елдің азаматы ретінде. Иә, әрине. Бәрі айналып келген кезде отбасы ошақ қасына келіп тіреледі. Сонда анасы мен қызының арасында байланыс жоқ. Әкенің мен ұлының арасында байланыс жоқ. Енді біздің психологтарға анонимный хат жазылып жатса. Өйткені біз дастарханда өсиет емес, өсек айтатын халыққа айналдық. Біз қоғамда қазір атайын десең аң емес, сойын десең мал емес ата-аналар көп та, өкінішке орай. Бауыржан атамыз айтпақшы, иә, шал көп, шал көп, иә, қариясы жоқ деп. Ол не айтады? Мақтаның әңгімесін айтады, көмірдің бағасын айтады, барған тойын айтады, ішкен тамағын айтады. Қария деп айтуға болмайды. Оқымаса да, қазақтан Шынболат Ділдәбаевтың жақсы несі бар ғой. Оқымаған төбеде тұр бабамыз, оқыдық қой, неге таяз санамыз дейді. Оқыдық, ал не болдық? Мәселе оқуда емес. Мәселе көзбен оқысаң не дейді? Оқымысты боласың. Ақылмен оқысаң ғалым боласың. Жүрекпен оқысаң парасатты, ары кетсе әулие боласың дейді. Біздің аталарымыз жүрекпен оқыған дүниені. Біз қазір көзбен оқыдық, оқымыстымыз бәріміз. Ақылмен оқыдық, бәріміз ғалымбыз. Қос-қос дипломымыз, қос-қос жаңа неміз бар, орденіміз бар. Жүректе ата-бабамыздың бізден айырмашылығы жүрекпен оқыды. Не оқыса да, терме тыңдаса да жүрекпен тыңдады. Хисса тыңдаса да жүрекпен тыңдады. Барларымыз бар. Мысалы, Омар Жәлел. Қазақша айтқанда, елегеніміз бір терінің пұшпағы дейді ғой. Мен айналысатын жұмыстармен бұл кісілер де айналысып жатыр екен. Яғни бала тәрбиесі, отбасы тәрбиесі, білім беру саласы, ғылымның маңызы. Сондықтан сол мүдделеріміз түйіскендіктен қазір бірлесіп жұмыс істеп отырмыз. Асанғазы апамыз. Осы маусым айында мен Нұркен мырзамен таныстым. Содан кейін осы Сенмен болашақ деген республикалық ата-аналар қауымдастығын құрды деген кезде өзім шын мәнінде аң-таң қалдым. Қалайша деп жеке қаражатына. Яғни бұған бір нәрсе үлкен қозғау салған ғой деген ойға келдім. Әрбір қоғам
өзінің болашағын тәрбиелеу, жақсы тәрбиелеу, елдің алды қылып тәрбиелеу, бұл елдің ертеңгі жолы прогреске бағытталған бағытын анықтайтын үлкен қадам деп есептеймін. Осындай ұлт жанашырлары өмірдегі білген, түйген нәрселерін көп бұл кісілермен келіскенде мен не дедім шақырғанда айналама. Сіздер жүрген кітапханасыздар. Осыны мен сіздерге алғы шарттарыңызды, жолыңызды, жатар орындарыңызды реттеп берейін, халыққа барып айтыңыздар, жеткізіңіздер. Мәселе осы. Баяғыда Конфуцийден сұраған ғой. Мемлекетті қалай басқаруға болады дегенде, мемлекет басқару үшін қару-жарақ, азық-түлік, сенім керек деп айтты дейді. Сосын енді осы үшеуінің біреуін құрбандыққа шалу керек болса, нені құрбандыққа шаламыз дегенде, қару-жарақсыз да мемлекет болуға болады деп айтты дейді. Енді азық-түлік пен сенім қалды. Енді осы екеуінің біреуін құрбандыққа шалу керек дегенде айтты дейді ғой. Сенім жоқ жерде ештеңе болмайды деп айтты дейді. Сенімі жоқ адам, немесе сенімі жоқ қоғам, жетегі жоқ арба сияқты ешқашан алға жүрмейді деп айтты. Неге біздің балаларымыз тасмейір, неге біздің балаларымыз көкірек көзі жабық дейтін болсақ, соны ашатын ата-ана. Абай айтады ғой, бала үш жақтан білім алады, тәрбие алады деп. Біреу ата-анадан, біреу мектептен, біреу қоғамнан деп. Сол ең бірінші тәрбиенің көзі отбасы. Сондан бұл жердегі ең басты нәрсе жалпы сенім мәселесін қайтаруда. Ең бірісі біз өзімізге өзіміз қазір сенбейміз ғой. Жалпы біз өзімізді танымаймыз. Жалпы өзім деген нәрсені біз әлі түсінбей жүрміз. Біз көбінесе өзім деп денемізді айтып жүрміз. Сол әлгі ішсем, жесем, ұйықтасам төңірегіндегі әңгіме ғой. Біз дүниеге, әлемге, Құдайға, білімге, ғылымға, барлығына дененің көзімен қарап жүрміз қазір. Біз денені өзім деп жүрміз. Ертең шіріп жоғалатын, Абай айтқандай боқтан сасық боласың дейді ғой. Сол дененің көзімен қарап жүрміз ғой. Мынау Әл-Фараби бабамыз айтады ғой, адамға білімменен қатар тәрбие берілу керек. Тәрбиесіз берілген білім адамның өміріне опат әкеледі деп. Біздің ең үлкен бір ағаттығымыз қоғамның. Бұл осы біз мектепте де, отбасында да балалардың біліміне көңіл бөлдік, мектепке барғанына, оқығанына, жоғарғы оқу орнына түскеніне. Ал тәрбие екінші, тіпті кейбір жерде ол ұмыт қалып жатты. Бала ол махаббаттың көрінісі ғой. Сонда қазақ айтады, біріншіден не жаман, өсек жаман, екіншіден сүймеген төсек жаман. Ер жігіттің бойында болмаса өнер, жүргенінен не пайда, есен аман дейді. Қазақтың жаңағы ұл болсаң от бол, шоқ болмасаң жоқ бол дейтін сол. Кейде бір жаңбыр жаумай, жер құрап тұрғанда жұрт тасаттық беріп бір шөлінған, сондай халықтың шөлін қандырып жатырған дәрістер оқып жатыр. Енді ол дәрістерді кімдер оқып жатыр десеңдер, мысалы жұрт қолы жетпей жүретін Омар Жәлел, Ержан мысалы. Бізде қазір отбасылық өмір автоматтандырып кеткен. Жұмыстан келдім, шайымды іштім, тамағымды жедім, балдарым жағдайы қалайсыңдар, ол автомат түрде бәрі жақсы деді, және сабақтарымды оқыңдар дедік, телефон шықладық, түнгі сағат 10 болды, 11 болды, жаттық, ұйықтадық. Демалыс келді, ана той сенікі, мына той сенікі, қонақ, көлік жуу, үйдің жұмысы, кір жуу автомат түрде. Отбасы ішінде қарым-қатынас жоқ. Бар инструменттердің ішінде нақты мысалы курстарда біз нені үйретеміз? Біріншіден, баланың эмоциясын тану, ажырату. Және эмоциялық көңіл күйіне сәйкес әрекет ету үйретеміз. Бала ашуланған кезде ата-ана не істеу керек? Ашуланып ойын бірге ерегісу керек па, немесе бір қадам шегініп, ашуын басуына көмектесу керек па? Бала ренжіген кезде, қайғырған кезде ата-ана ұстанымы қандай болу керек? Мән бермей, манипуляцияға душар болмас үшін мән бермеу керек па, немесе отырып сөйлесу керек па? Ата-ана асығыс жұмысқа кетіп бара жатыр, бала бір нәрсе сұрап қалды. Сондай кезде баланың әрекетіне қалай жауап беру керек? Сол кезде бәрін тоқтап, тек қана баламен айналысу керек па, немесе баланы қойып жұмысқа бара беру керек па? Яғни осындай мысалға нюанстар өте көп. Және ең маңызды тақырыптардың біреуі бұл көптеген ата-ана мен бала арасында қарым-қатынасты бұзатын дүние, бұл жаза арқылы баланы тәрбиелеу. Баланы ұрсу, балаға ұрсу, балаға қол көтеру, баланы төмен түсту, баланы ар-намысына тиетін сөздер айту. Мысалы бізде отбасылық зорлық, зомбылық өршіп бара жатқан мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Және бұны ата-аналардан сөйлескен кезде көбісі бұны мен баламның жақсылығы үшін істеп жатырмын деп ойлайды. Және соған өкінішке орай сенеді. Жаман ой ниеті жоқ, кәдімгі соны сенеді. Сол үшін біз балаға жаза бермей, тәртіпті қалай қалыптастыру керек?
бір жағынан дисциплина болу керек, екінші жағынан да ұрып соқпай қалай онымен мәдени түрде қойған мақсатқа жеткізуге болады, дисциплинаны сақтауға болады. Естіп, жаңағы болып жатқан кезде мен қазір өзім қатысып жүрмін. Сұрақтары, ішіндегі жанайқайлары, бұны қалай істейміз? Мысалы, Алматыда Абылайхан атындағы университетте бір қыз сұрақ қойды. Мен қазір мына мамандықта оқып жатырмын. Бірақ бұл мамандықты мен сүймеймін. Ата-анам айтқан үшін оқып жатырмын. 3-ші курстамын, бір жақтан ата-анамның ақшасын қимаймын, жаным ашиды дейді, төлеп жатыр. Кетіп қалуға. Мен не істеймін дейді. Осындай сұрақтар туылады. Енді өгіз өлмейтіндей, арба сынбайтындай шешімін табу керек. Меня зовут Зульфихар Замир. Меня зовут Зульфихар Заур. Так, мы с города Арысь. После НТ мы поступили в город Шымкент. Я поступил на платную основу, так как не набрал проходной балл на грант. А я в то время набрал проходной для моей специальности. Да, я не мог себе позволить платную основу, но после чего нам, получается, позвонили и связались с нами и сказали, что у вас есть грант в Астане у 3. Да, что нам какой-то анонимный человек помогает, это спонсор, который выделил нам 3 гранта для нас 3, для нас 2 и нашей сестренки. Меня зовут Зарина, я являюсь жительницей города Арысь, получается. Город Арысь находится в Туркестанской области. В 2019 году из-за того, что случился взрыв, мы во время того, когда был взрыв, пострадали, конечно, многие люди, пострадали многие здания, многие сооружения в нашем городе. И непосредственно мы также являлись участниками, когда проходил этот взрыв. И получается, данный год являлся также для нас особенным, потому что именно в этом году, получается, буквально за 1 день до начала взрыва, получается, мы проходили ЕНТ. То есть в 10-х числах где-то мне уже позвонили и сказали, вот так, вы попали под категорию того, что мы вам можем предоставить грант. Так как вы из многодетной семьи, тем более у нас, получается, есть спонсор, который может предоставить вам гранты. Он был заинтересован именно тем, что вы являетесь, во-первых, получается, жителями города Арысь, где произошел взрыв, и во-вторых, из-за того, что у вас есть такое преимущество, то есть вы являетесь одной из тройняшек. То есть у вас также есть 2 брата, которые непосредственно должны также поступить в университет. Радость была, потому что втроем в одном месте, еще плюс бесплатное обучение, это плюсы. Если бы я действительно встретила бы в жизни этого человека, то я бы выразила ему огромную благодарность, потому что благодаря ему, получается, я закончила учебу на отлично, ну вот практически заканчиваю уже на отлично, также, получается, стремлюсь получить красный диплом. Путевка жизни, большой скачок такой. Вот, мы не упустили этот шанс, и мы с радостью приняли этот. И так как сразу втроем направились в Астану сюда. И также будем стараться искать этого человека, спонсора, который нам помог. Он сильно заинтересовал. Мы его не знаем, мы на сей день даже не видели его ни в лицо, не знаем даже имени. Вот. Как только узнаем, кто он, найдем его и выразим огромную благодарность. Вот. Мы, в принципе, в поисках, но еще не нашли его. Да, огромная благодарность будет для нашего спонсора, если мы воспользуемся этим моментом, закончим учебу отлично и сразу же поступим на работу по специальности. Будем учиться работать во благо страны. Бұндай жастар көп, бұндай ата-ана да көп. Мысалы, мен дейді, жалғыз басты анамын, или жаңа күйеуім Атырау жақта айтады, 15 күнге вақтыға кетеді, біз екеуміз бірге бола алмаймыз, баламызға көңілі бола алмаймыз. Мәселе көп. Сондықтан жаңағы құрғақ лозунгтар мен қатырамыз, жоямызды қойып, іске көшу керек. Әр ата-ананың жанайқайы. Бізде өкінішке орай барды бір кітап шығарсақ, мынаны көрсете саламыз да. Самом деле бұдан миллион кітап шығу керек. Ішкі дүниесі не болып жатыр? Біз ата-ананың алдына барған кезде сенімен болашақтың ең үлкен нәрсе шынайылық. Шынайы болып сұрақ қою керек. Енді қазір мысалы сізді тыңдап отырған, бағдарламаны қарап отырған адамдарға, жалпы әр ата-анаға қай қадамнан бастағанын кеңес берер едіңіз? Әр ата-ана балашының болашағын болжайым десе, бірінші барып өз айнаға қарасын. Зерделесін, оқысын,
дастархан басында, қайтадан айтам Назгүл ханым, дастархан басында кешкі уақытта жарты сағат, 15 минут, 20 минут ата-ана телефонды есіктің аузына қалдырып, дастарханға әкелмей, бала шағасымен бірінші өсиет айтып, екінші жарты сағат шайдан кейін отырып кітап оқыса, өйткені бала көргені істейді. Бұл қағиданы адам зат бұл дүниеге келгеннен келе жатқан қағида. Сонда бір дүние қалыптасты бізге. Ұстаз мәжбүр біз бала шағамызды асырауға, тәрбиелеуге міндет. Туғанымыз да міндет, асырауымыз да міндет, тәрбиелеуіміз де міндет. Сөйтеміз де барып ұстаздан сұраймыз. Мен балам неге мынандай, мен балам бүйтуіміз керек. Содан кейін ұстаздың мәртебесін біз өзіміз қолдан жасап түсірдік. Енді сонда мемлекет ұстаздарды Мемлекет қанша қорғай заң алмай шығарсын, жатыр ма? қанша нәрсе істесін, бұл дүние өзгермейді. Ата-ана санасы оянып, ата-ана ұстаздың ұстаз екенін сеніп бала шағасына айтып отқан кезде ұстаздың мәртебесі өзі-ақ көтеріледі қоғамда. Құрметті Кемел Ақышев атындағы 69-ші мектептің оқушылары, құрметті бүгін біздің қонағымыз Нұркен мырза, мектебімізге қош келдіңіз. Рахмет. Абайдың 25-ші қара сөзінде не дейді? Ата-анада, балада бәрімізге ортақ бір дүние. 25-ші қара сөзінде білімді дейді. Алу үшін білім алып болашақ деп жатсыздар ғой? Жоқ. Білімді ел қатарлы, ел болайық, жұрт қатарлы, солармен тереземіз тең болсын деп қазаққа күзетші болу үшін оқыту керек дейді. Мен сіздің жазбаларыңызбен таныспын. Мұхтар Әуезовтың бір сөзі бар ғой, ұл тәрбиелей отырып, халықты тәрбиелейміз, қыз тәрбиелей отырып, ұлтты тәрбиелейміз дейді. Осы кездегі халық және ұлт деген сөздердің айырмашылығын қалай түсінесіз? Керемет сұрақ. Халық әртүрлі ұлттан тұрады. Бірақ ұлтты тәрбиелейміз деп тұрған жері, мен өзімнің ұстанымым қазаққа қызмет мәртебе деп айтам көп жерде. Бұл жерде қазақ деген бір статус. Сол ұлттың астына бүкіл халық еніп тұр. Орысымызда осы жалаудың астында, туымыздың астында, түрігімізде осы тудың астында, 130 этнос тұратын болса, қазақтың туының астында. Қызды ешқашан өзіме алып қалам, өзіме ел қылам емес. Бұлай айтқан кезде, шариғат тілінде қарасаңызда, қыз баласы, әйел азаматы тұрмысқа шыққан жерінде қайтқан кезде сол елге көміледі. Неге? Өйткені сол елдің тегіне, сол елдің ұлтына, енді сол ел ұлттың жұрнағы ғой. Сондықтан қыз баласын біз ұлтты, елді көгертсін деген оймен тәрбиелейді. Сұрағыңызға келетін болсам, ұл бала елдің егесі, үйдің тірегі, халықтың, біздің ата-бабамыздың ұл балаға көбінесе арқа сүйеген мәселесі бізде ұл баладан ұрпақ, ал қыз баладан өрісің кеңейді. Сондықтан біз өрісімізді кеңейтеміз. Жас ата-аналарға бірінші кеңесім, енді мен санасын ояту деп жүрмін ғой. Ата-ананың қоғамның санасын ояту. Саналы ата-ана мінсіз ата-ана емес. Бәріміздің мініміз жетеді. Саналы ата-ана деген жауапкершілікті сезінген ата-ана. Бірінші, жас ата-ана болсын, орта жас ата-ана болсын, біз бала шағамыздың алдындағы жауапкершілігіміз сезінуіміз керек. Біз кімбіз? Біз ата-анамыз. Жауапкершілікті мектепке беріп қоймай, жауапкершілікті сізге беріп қоймай, жауапкершілікті туысқанына беріп қоймай, нянясына беріп қоймай, балабақшаға беріп қоймай, жауапкершілікті ата-ана бірінші өзі алу керек. Бұл менің ұрпағым. Керемет. Керемет, керемет. Көзімнің қарасы, көңлімнің шанасы, бітпейді іштегі
ғашықтың жарасы бітпейді іштегі ғашықтың жарасы. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой, дос келді деп жасап жатыр анық той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Сәйгүліктің құйрық жалы таралған, сүйетұғын қазақ осы қараңдар. Қазақ осы күй шығарып ән салып, көкпар тартып қыз қууға жаралған. Қазақ осы құда дейтін, үй дейтін, қазақ осы өнер алды тіл дейтін, қазақ осы қарасың ба, ақсың ба, қоңырсың ба, жатырқауды білмейтін. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бағам. Ел бүгіншіл, меніңкі ертеңгі үшін дейді. Оян қазақ деген, жаңада айттым ғой, қазақ деген бұл статус. Сіз қаншама заңнама қойыңыз. Әр ұстазға, әр ұстаздың қасында жаңағы заң құзыретті органдардан бір милиция қойсаңыз да бұл қоғам өзгермейді. Ата-ананың санасы өзгерген кезде ұстаз туралы әңгіме дастархан басында үйде жақсы айтылса, ұстаздың дәрежесі өзгереді. Бұл 1 жыл алар, 10 жыл алар, бұл бір ұрпақ бірақ көтеріледі. Біз соны түсіріп алдық. Нұркен мырза, енді биыл ЮНЕСКО көлемінде ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығын атап өтуде. Соған орай сенімен болашақтың аясында бір іс-шаралар жоспарланған ба? Сенімен болашақтың аясында ашық айтайын, біз Ахмет атамыздың кітабын жарыққа шығардық. Және Ахмет Байтұрсыновтың 115 томдығын жаңа өңдеп шығарсақ па деген ниет бар. Қазір ғалымдарымыз сонымен айналысып жатыр. Бұл қоғамға жалпы насихаттаудан бұрын біз қоғамға жаңағы айтады ғой, қармақ ұстату. Қолдарына бір кітап беріп, соны оқыса деген ниетпен сол бастамамызды бастатып жатырмыз. Енді қазір бізді республика аумағында адамдар көреді, әр аймақтан осы бағдарламаны көріп отырған адамдарға қандай үндеу айтар едіңіз? Үндеу демейін, ұсыныс, өтініш, ата-ана әке ретінде айтайын. Қоғамды, қазақтың болашағын, құрғақ сөз емес, жасаймыз, ұрпағымыздың болашағын келісіп алайық, қандай жолмен жүреді дейтін болсаңыздар, сенімен болашақтың айналасына топтасыңыздар. Неге? Өйткені ортақ мүдде бәрімізде. Бала, ұлт болашағы. Осыған келіп, платформаларға 18 филиал бар, қазір 20-ға жеткіземіз деп отырық. Сол дөңгелек үстелдің басында әрқайсысы айтып, бізге сенімен болашақтың орталық офисіне ұсыныс жасау керек. Мынаны былай істейік. Әрине, мен тіл комитеті емеспін, діни басқарма емес, бұндай сұрақтар көп туады. Дінді қайтеміз, тілді қайтеміз. Кешіріңіздер. Тіл, дін, бұны істеп жатқан адамдар, мемлекеттік ведомстволар бар. Біздікі сананың ояту, ата-ананың мәдениетін қалыптастыру. Простой пример, ата-ананың этикасын. Қоғамда этика деген жоғалып кетті. Баж деп кіріп шығады бір жерге. Амандасудың әдебі болады, тамақ жеудің әдебі болады деген секілді. Біз ата-ана мәдениетін қалыптастыратын болсақ, қоғамдағы қоғам қайраткерлері, ұлт жанашырлары сенімен болашақтың айналасына жинап, осы концепциямызды қымыздай сапырып, қымыз қай кезде адам ағзасына пайда тигізеді? Көп сапырған кезде, білесіз ғой? Иә. Сол секілді біз сенімен болашақтың ішіндегі қазақтың құндылықтарын, адами құндылықтарды пісуіміз керек. Пісіп, ең ағзаға пайдалы болған кезде соны ұрпағымызға беруіміз керек. Ұрпағымыз содан нәр алу керек. Нұркен мырза, енді сізге қарап, талай жастар бой түзейді. Өзіңізге үлгі тұтатын тұлғалар кімдер? Мен енді өмірлік ұстанымда, құндылықтарда өзіміздің ұлыларымыз Мәшһүр Жүсіп, Абай, Шәкәрім,
алаш қайраткерлері. Ал дүниеде бизнес жағына қарайтын болсақ, енді Стив Джобсты ешкім тұлға тұтпайын дейтін адам жоқ. Жаңағы бизнес әлеміндегі үлкен тұлғалардың бәрін жақсы жағын оқимын, қараймын, оны өмірге қағида қылып ұстануға тырысамын. Бірақ мәселе адами тұрғыда келген кезде менікі Мәшһүр Жүсіп. Мәшһүр Жүсіптің қағидалары, мен әлі де айтам, Мәшһүр Жүсіптің қарамес деп айтады өзі. Қараместі ашсаңдар, қараместе көп нәрсе жатыр. Мен айтам, болашақ 100 жылдың рецепті негізі Мәшһүр Жүсіпте жатыр. Иә, бәрі де солай айтады ғой. Нұркен мырза, енді бізді қараған ертең халықтың көбі сізді кеңінен біліп тану үшін Нұркен Асанов кім? Қысқа нұсқа айтып өтсеңіз. Нұркен Асанов деп жеке басым емес, менің өзімнің компаниям болсын, сенімен болашақ ұстанымымыз, өзімде қағида мынандай. Әрқашан Нұркен Асанов лице компаниясы болсын, басқасы болсын, өзімізді өркениетке сүйрейтін жанбыз. Өркениетке сүйрей білуіміз керек. Екіншіден, қаншалықты өркениетке сүйресек те, кім болсақ, о болсақ та, адам болып қала білуіміз керек. Үшінші ұстаным, ерінбей еңбек ету керек. Төртіншісі, бағанада қысқаша айтып өттім, сезімді арманға емес, арманды білім мен амалға айналдыру керек. Осы 4 қағида үлкен жетістіктерге жеткізіп жүр, жеткізеді. Нұркен Асанов осы жалпы. Рахмет. Нұркен мырза, енді сіз сапарларда көп жүресіз. Қанша күннен бері сізбен сұхбат жазып жатырмыз. Кеше ғана сапардан келдіңіз, ертең тағы да жолға шыққалы отырсыз. Жалпы отбасыңыз бұған қалай қарайды? Енді әйеліме де айтам, мен сенімен болашақ пайда болғалы, сенімен болашақ үйлендім ше негізі, сөздің ашығы. Өйткені мемлекет мүддесі ме, халық мүддесі ме дегенде халық мүддесін алға қой керек. Отбасы мүддесі ме, халық мүддесі деген кезде халық мүддесін алға. Отбасы өйткені сол қоғамның ішінде. Нұркен мырза, енді қанша күннен бері бізге уақытыңызды арнап, тығыз графигіңізде бізге уақыт арнап, осындай назар аударғаныңызға рахмет айтамыз. Жалпы сеніммен болашақ қазіргі таңда қоғамға өте қажет, жоғары сұранысқа ие бірлестік екеніне көзіміз жетті. Алда сізге тек сәттілік тілейміз. Рахмет. Осы мүмкіндік пайдаланып сіздерге рахмет айтқым келеді. Және бақ өкілдеріне біздің осындай қасиетті ұғымды, идеяны әрбір саналы ата-ананың ойын ояту үшін ат салысуымыз керек. Ат салысқандарыңызға шын жүректен өзімнің атынан, отбасымның атынан, коллективтің атынан рахметімді айтамын. Сәттілік болсын. Сау болыңыз. Сау болыңыз.